Гондурастың Сан-Педро Сула қаласы көшелеріне жүздеген адам ереуілге шықты. Шерушілер екінші мерзімге қайта сайланған ел президенті Хуан Орландо Эрнандестің биліктен кетуін талап етіп отыр. Белсенділер оның қарсыласы Сальвадор Насралланың президент болғанын қалайды. Шерушілер қазіргі мемлекет басшысына конституцияны бұзды және халық пікірмен санаспайды деген айып тақты. Еске сала кетейік, оппозиция өкілдері өткен президенттік сайлау қорытындыларының күшін жоюды талап еткен болатын. Гондурастың жоғарғы сайлау трибуналы бұл шағымды қабылдаған жоқ. Сот ұсынылған дәлелдер Хуан Орландо Эрнандесті отставкаға кетуге жеткіліксіз деп мәлімдеген еді. Негізі мұндай бас көтерулер елде бірнеше мәрте болған. Бұған дейін наразы тарап қайтадан дауыс беруді немесе бюллетендерді қайта санауды талап еткен. Ресми дерек бойынша сайлауға қатысты тәртіпсіздіктерде 30-дан астам адам қаза тапқан. 80% de las personas del país en contra. Азаматтардың кемінде 80% қазіргі президентке қарсы. Халықпен санаспағасын жұрт көшеге шығып, өз наразылықтарын білдіріп жатырым. Сайлау трибуналындағы заң бұзушылықтарды көре тұра қол қусырып отыра алмаймыз. Оның мойнында қаза болғандардың қаны бар.